Енді келесі ол хукму фама атани Аллаху деп келетін аят. Нәмл сүресінде осы аяттың сөзі келді, соның үкімі қалай болады? Қара хафсун қаулаху та'ала фама атани Аллах. Міне осы жерде атани дегеннен кейін яй жазылмаған негізі Нәмл сүресінде. Бірақ Хафс риуаятында бізде соны уасл ретінде жалғастырып оқыған кезде атани Аллаху деп, сол кезде харакатты яны қосып оқимыз. Атани Аллаху, я бар болып есептеледі ана жерде. Ал тоқтаған кезде қалай болады? Валаху фил вақфи ваджхан. Ал тоқтаған кезде екі түрлі нұсқа бар, яғни екі жол бар. Екеуін біреумен амал істей берсе болады. Бірінші жол исбатул я исакинатан, сукунды ямен бекітіп тоқтау. Яғни сукунды я бар ретінде яны сукун қылып тоқтату. Мысалы фама атани, яғни мәт табиғи қылып соз тоқтайсыз. Екіншісі хазфуха вал вақфу аля нун бисукуни ау бирраум. Екінші жолы ол яны түсіріп тастау, нунның үстіне тоқтау. Нунның үстіне тоқтау. Сукунмен немесе раум қылып тоқтау. Раум деген қалай? Мысалы фама атани, атани ни деп кішкене яның белгісін беру, үштен бір белгісін беру, үштен бір бөлігін беру. Атани деп кішкене берсеңіз, сол раум болады. Ал егер де сукунмен тоқтайтын болсаңыз, онда фама атан таза нунға тоқтайсыз. Бұл енді екінші түрі. Жалпы осы дәрістерге қатысты сұрақтарыңыз болса, хабарласып сұрасаңыздар болады иншалла. Хукму даъфин ва даъфан фи сурати Рум. Рум сүресінде даъфин, даъфан деген сөздердің үкімі қалай болады? Рауа хафсун калиматай даъфин ва даъфан фи Рум би фатхи дади ва даммиха хаказа. Жалпы Хафс риуаятында бізде даъфин, даъфан деген сөздерді дот, фатхалы дотпен де, даммалы дотпен де оқысақ болады. Яғни даъфин деп оқысақ та болады Құранда, немесе даъфин деп оқысақ та болады. Сол сияқты даъфан деп оқысақ та болады, даъфан деп те оқысақ болады. Аллах Тағала осы аятында былай дейді: Аузу биллахи минаш шайтанир раджим. Аллаху аллази халақакум мин даъфин сумма жа'ала мин ба'ди даъфин қувватан сумма жа'ала мин ба'ди қувватин даъфан ва шайба. Осы жерде даъфин, даъфин деп екі рет келді, даъфан деп бір рет келді. Бұл жерде домамен оқысақ та болады, фатхамен де оқысақ болады екен, дотты. وقد ضبطت هاتان الكلمتان في المصحف الشريف بالفتح. Жалпы Құран кәрімнің мұсхафында осы екі сөз даъфин мен даъфан фатхамен берілген дейді. Дот әрпі фатхамен белгіленген, анықталған. وأشير إلى وجه الضم في التنبيهات آخرة. Ал Құранның соңғы беттерінде ескерту жазылған жерінде не дамма харакатымен де дотты дыбыстаса оқыса болады деп ишара етілген дейді. Міне осымен біздің калиматул Құрания, яғни ләха вадауны хас дедік қой. Яғни Құрани сөздер солардың арнайы ерекше орындармен таныса кеттік. Бүгін енді сұрақтарыңыз болса хабарласып сұрасаңыздар болады. Субханака ва бихамдик, нашһаду ан ла илаха илля анта, настағфирука ва натубу илейк.